Өте маңызды талдау. Бизнес FM-де. Қайырлы кеш, қымбатты тыңдарман қауым. Бизнес FM-де өте маңызды хабары. Сіздермен бірге әдеттегідей Рауан Оқас және Риза Исаева. Сондай-ақ бізде бүгін арнайы қонақ бар. Рауан Мырза қазір өзі таныстырады. Бүгін бізде қонақта Төлеген Ахмадиев. Ол Асылтас қоғамдық қорының қызметкері және де Асылтас бизнес грантына жауапты адам. Осы былтырдан бастап Асылтас қоғамдық қоры Асылтас бизнес грантын жүзеге асыра бастады. Былтыр 24 миллион теңге бөлініп, бірнеше жас кәсіпкерге қайтарымсыз грант ретінде берілді. Бүгін енді біз тақырыпты арнайы осы тақырыпты алып отырмыз. Асылтас бизнес гранты жайында, өйткені биыл да осы грант жарияланды, әлі де өтініштер қабылданып жатыр екен. Толық мағлұматты біз бүгін енді Төлегеннен білеміз. Өте жақсы. Осы орайда айта кетейік, біздің бизнес FM-дегі өте маңызды хабарының бас демеушісі Тас Group компаниялар тобы. Біз осы орайда Рауан Мырзаға және осы компаниялардың негізін қалаушы Дулат Асеген Мырзаға тағы да алғысымызды білдіреміз. Және бүгін бір ерекше тақырып болайын деп тұр, қымбатты тыңдаушы қауым. Неге? Өйткені біздің елімізде бизнес гранттар бірнеше компаниялар бар, беретін және мемлекет тарапынан берілетін бизнес гранттар бар. Бірақ мемлекет тарапынан берілетін бизнес гранттардың белгілі бір талаптары бар. Мысалы, еңбек ұлттық бағдарламасы бойынша арнайы бизнес бастау мектебінен өту керек. Сол бизнес бастау сертификаты бар тұлғаларға ғана гранттар беріледі, кредит емес. Ал енді Асылтас қоғамдық қоры, сіз жаңа айттыңыз, өткен жылы 24 миллион болды, биыл 20 миллион, енді айтыңыздаршы, биыл 4 миллионға болса да азайыпты. Яғни ең аз дегенде 2 адам немесе 1 адамның кредит грант алу мүмкіндігі жоқ болып тұр. Себеп? Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, құрметті тыңдармандар. Асылтас бизнес грантының жалпы басты мақсаты Қазақстан Республикасының барлық өңіріндегі 18 бен 35 жас аралығындағы жас кәсіпкерлерді қолдау болып табылады. Енді екінші жыл қатарынан осы кәсіпті, осы бизнес грантты жүргізіп жатқан себебімізден біз түсіндік. Жалпы ең басында бизнес грант тағайындап бастаған кезде біз басында тек қана 1 миллион теңгеден 24 жеңімпаз, әрбір айда 2 жеңімпаздан тағайындап отырамыз деген ойда болғанбыз. Дегенмен бір айда жалпы келесі кезектегі келесі ағымдағы үміткерлерді дайындаудың қиындығы, сонымен қатар бизнес жоспарды жазу, өзінің идеясын толыққанды пісіру қиындық туғызғандықтан біз әрбір квартал, яғни әрбір 3 айда бір тағайындауды жөн көрдік. Сонымен қатар бизнес гранттың тағайындайтын сомасын да өсірдік. Қазіргі таңда нақты 2022 жылы 3 және 2 миллионға арнайылап бизнес жоспарыңызды жазатын болсаңыз, сізде жеңіп алу мүмкіндігіңіз көбейеді. Яғни бұрын 1 миллион алса, қазір 3 миллион және 2 миллион. Яғни 8 жеңімпаз болады деген сөз ғой осы жылы. Дұрыс айтасыз. Ал өткен жылы қанша жеңімпаз болды? Өткен жылы нақты Асылтас бизнес грантын 2021 жылы 11 жеңімпаз ұтып алған болатын. Басында 7 адам 1 миллион теңгеден алды да, кейін жылдың соңына қарай біз сәл өзгерту енгізді Асылтас қоғамдық қоры. Сөйтіп қалған 4 жеңімпазға ірі сомада берілді. Біреуіне 5 миллион, екеуіне 1,5 миллионнан және біреуіне 3 миллион. 3 миллион берілді. Енді Төлеген, айтыңызшы, былтыр жеңімпаз атанған 11 жеңімпаздың осы грант алғаннан кейін не өзгерді олардың? Бір кәсібінде бірдеңе өзгерді ме? Өте орынды сұрақ. Олармен қазір біз тығыз байланыстамыз. Бірінші кезекте біз тағайындаған грант қайтарымсыз. Асылтас қоғамдық қоры ұсынып жатқан бизнес грант қайтарымсыз болғандықтан, дегенмен қайтарымсыз болған күннің өзінде біз олардан міндетті түрде құрал жабдықтардың алу рейті қандай, сонымен қатар бізге ұсынған бизнес жоспардың негізінде сол кәсіпті дамытуға арналған құрылғыларды толыққанды ала алды ма, ортада болған форс-мажорлы жағдай, не болмаса жаңағы шетелден алдыртқан кезде соны жеткізе алды ма деген сияқты біз тығыз байланыстамыз. Қазіргі таңда олар өзінің бірінші кезекте, егер ол өндіріс бағыты болатын болса, мысал ретінде айта кетейін, Қазақстанда жалпы тұрмыстық химиядан шетелден келетін экологиялық таза бренд бар, ол Ойко деп аталады. Сол осы Алматы қаласында негізі, осы жерде негізі қаланған. Сол өзінің ұсынатын, халыққа ұсынатын тауарлар легін көбейтті. Олар сіздердің берген 1-2 миллион грантыңыздың арқасында. Бұл тым аз сома емес па негізі? Негізінде стартап ретінде енді бастап әп бісміллә деп аяғына тұрып кету үшін бұл енді жоқтан бар жақсы негізші. Ол жаңағы бірінші кезекте маркетингіне жұмсауы мүмкін, әлеуметтік желісін, не болмаса жаңағы
белгілі бір соманың мөлшесін соған халыққа танылту үшін жұмсау мүмкін де. Ол бизнес грантта қарастырылған. Яғни ол міндетті түрде мысалы, жаңа орыс тілінде айтады ғой, целевое использование дейді ғой, мақсатты жұмсаудың ішінде оны енгізуге болады. Одан қатар, сонымен қатар енді біз айтып отырмыз ғой, кіші және орта бизнес, кіші және орта кәсіпті бастайтын адамдарға таптырмас мүмкіндік. Микро бизнес. Жақсы, енді мысалы мемлекеттік бағдарламаларға қайтып айналып соқсақ, иә, өткені халық сіздермен мемлекеттік бағдарламалардың айырмашылығын білу керек қой. Сол мемлекеттік бағдарламаларда ол қаражаттың мақсатты жұмсалуын бақылап арнайы есеп сұрап отырады, иә, мерзім сайын. Сіздерде мұндай талаптар бар ма? Иә, бізде де ондай талап бар. Жеңімпазбен біз былайша айтқанда достық қарым қатынастамыз ғой. Біз нақты қатаң мынаны жібер, мынаны көрсет деген дүние жоқ. Дегенмен біз барып, егер ол Алматы қаласы және Алматы облысы болатын болса, біз барып жаңағы оны көзбен көре аламыз. Грант ұтқан сәттен бастап есептейтін болсақ, араға 60 жұмыс күнін салып, не болмаса 2 ай мөлшеріндегі уақытты салып, ол кісіге мүмкіндік беріледі. Сол уақыт аралығында ол кісі барлық құрал-жабдықтарын бизнес жоспарға сәйкес алып, сатып алып үлгеруі керек. Одан кейін біз хабарласамыз, жаңағы фискалды чекті сұратамыз, одан кейін есеп бар, белгілі бір мысалға келтірілген есеп бар, соны бізге жіберсе, соны көзіміз жетсе, ол біздің басты мақсат сол аяғына тұрып, арғай өз кәсіп жүріп кетсе, біз Асылтас қоғамдық қоры өз мақсатына жетті деген сөз. Төлеген мырза, енді жаңағы ақшаны сіздер олардың қолына қолма-қол бересіздер ме, әлде затты алып бересіздер ме? Өте орынды сұрақ, осы жерде де. Қараңыздар, біз айтамыз, жарысқа қатысу үшін ИП, жеке кәсіпкерлік, сонымен қатар жауапкершілік шектеулі серіктестіктің болуы міндетті емес дейміз. Бірақ егер үміткер жеңіп жатқан жағдайда, міндетті түрде ол жеке кәсіпкерлік, не болмаса жауапкершілік шектеулі серіктестік өзінің атына ашу керек. Себебі енді логикалық түрде ол ары қарай кәсібін дамыту үшін ол міндетті түрде керек біздің қоғамда. Қаражатты біз өкінішке орай адамның қолына бермейміз, тікелей аударым жасаймыз. Немесе өзінің жаңағы алғысы келетін құрылғысын Ресейден, мысалы Қытайдан егер бізге тікелей есебін жіберетін болса, біз сол жаққа аударуға да біздің қауқарымыз жетеді. Негізінде солай жасаған тиімдірек біздің түсінігіміз бойынша. Себебі құрылғы Қазақстанға келеді, орнатамыз, соны ары қарай ол өзінің қызметін ары қарай жасай береді. Бұл жерде көрдіңіз ба, біз айтамыз, жалпы бірінші кезекте ниет болу керек деп ойлаймын. Өйткені осы уақытқа дейін көп адамдар жаңа хабарласып жатады, сұрап жатады. Дегенмен соның ішінде бір ілбалар соңына дейін баратын адамдар енді кемде-кем болып жатады. Бірақ дегенмен біздің айтқымыз келгені жеңуге мүмкіндік мол. Істеймін, жасаймын десеңіз әрине. Құрметті тыңдарман, Асылтас бизнес грантына қатысу үшін сіздердің жастарыңыз 18 бен 35 жас аралығында болу керек және 5 бағытта беріледі. Осы бағыттар жөнінде сұрай кетсек, қандай бағыттар ол? Ең алғашқысы әрине ол өндіріс. Өндіріс белгілі бір, жаңа мен айттым, шикізат өндірім, Қазақстанда жасалған деген текпен құрылғы, құрылыс материалдары болуы мүмкін. Нақты қоғамға керек, сұранысқа ие дүниелерді өндіретін болсаңыз, кішігірім цех болуы мүмкін, кішігірім фабрика болуы мүмкін, не болмаса үй жағдайында да өндіруіңіз мүмкін, ол бізге келеді. Жалпы айтқанда өндіріс, орыс тілінде айтамыз, производство дейміз. Сол производствоға келетін өндіріс. Тіпті нан өнімдері болса да ма? Иә. Мысалы, торт жасау мүмкін, иә? Кондитерлік, міне, кондитерлік өндіріске кіреді, бірақ көрдіңіз, бұл жерде тағы да бір кішігірім қарама-қайшылық бар. Кондитерлік біз қазір қоғамда нарықта бәсеке енді өте қатты. Сіздің есебіңіз, сонымен қатар маркетинг жоспарыңыз, жалпы клиенттің бейнесі, клиенттің портреті, софт талдау, конкуренттеріңіз кім, сол жағы мықты болу керек та. Біз соған жаңа бизнес жоспарды жібергенде соған ден назар аударамыз. Үйде 3-4 жасаймын, 4 жасаймын, аптасында осындай ғана жасаймын, бір қосымша табыс ретінде дейсеңіз, әрине ол өтпейді, көрдіңіз ба? Оған кәдімгі ден салу керек. Ол бір. Екінші, бұл тағы да енді ең басты бағыттарымыздың бірі, бұл ұлттық өнер. Асылтас қоғамдық қоры болғандықтан ұлттық өнер деген кәдімгі жеке бағыт бар. Ұлттық өнерге енді айқын мысал ретінде мен қазақтың музыкалық аспаптарын келтіре аламын. Қазақтың музыкалық аспаптары, ежелден келе жатқан кәдімгі дәстүрлі білезік жасау, иә? Иә, ол да кіреді. Бірақ тағы да айтамын, бұл жерде кәдімгідей мықты біраз жылдан бері салада осындай еңбек өтіліңіз бар, конкуренцияға сай болсаңыз, біз көз жеткізіп келеді, біз ақшаны аударғаннан кейін сіз 1-2 айдан кейін жаңағы бірден жауап тастамайтыныңызға, соны ары қарай жүргізетініңізге сенімді болғымыз келеді да. Сол себептен осы бағытта да қол өнершілер қатысады, яғни негізінен, иә, қол өнершілер, бұйымдар атадан бабадан жалғастырып келе жатқан тұлғалар осы бағытқа қатысса болады.
Тағы. Сіз жаңа төрт бағытты айттыңыз, иә? Сіз біреу өндіріс, екіншісі ұлттық өнер, үшіншісі, төртіншісі. Тағы үшеуі бар. Үшіншісі қазақ тілін дамыту деген бағыт бар. Мәссаған, қазақ тілін дамыту бойынша да бизнес ашуға болады дейсіз ғой. Әрине, әрине. Бұл жерде көбіне тағы да мынадай керегар дүниелер бар, бізге хабарласады да бірден айтады. Біз жаңағы курс ашқымыз келеді. Курс ашқымыз келеді. Мынандайды аударып, оны қазақшаға мынаны айтқымыз келеді. Мынаны былай жеткізгіміз келеді дейміз. Біз айтамыз, өкінішке қарай ол нарықта бар ғой, ол нарықта бар. Ондай кәм аяғына тұрып кеткен жалпы бәсекеге тіптен сіздерді, былайша айтқанда нарықта сіздерді жеп қоятын мықты дүниелер бар да, сондықтан бір ерекше no sense мысалы, жаңадан бір жаңалық болатын болса, нақты қазақ тілін дамыту. Айқын мысал бар ғой енді, ең бірінші гранттардың иегері қаз Нұрсұлтан қаласынан бізде қазақ тілін дамыту бойынша балақай деген жоба ойыншықтарды ұсынған болатын. Кәдімгі мобильді қосымшалардан бөлек кәдімгі балаларға арналған, құны да қол жетімді, ішінде әліппесі бар, бесік жыры бар, сонымен қатар түрлі ертектер жинақтары бар. Сондай бұйым ойлап тапқан болатын. Кәдімгідей планшет сияқты, бірақ балаларға толыққанды, зиянсыз, экологиялық таза сондай өнім ұсынған болатын. Яғни осы іспеттес жобалар болса қатыса алады. Әрине. Бұл кәдімгідей құны да тіпті жаңағы барлығын өзінің бағасы қандай болады, біздің тұтынушыларға оны қандай бағамен ұсынады, ол жағы барлығы керемет болды да, сондықтан бұл мықты ең алғашқы жеңімпаздарымыздың бірі осы жоба болатын. Төртінші бағыт. Төртінші бағыт салауатты өмір салтын қалыптастыру. Салауатты өмір салтын қалыптастыру деген бағытты қоғамдық қор ретінде таңдағанымыздың бірден бір себебі, қазір шынымен осы саланы пропаганда жасап, не болмаса нарыққа енгізу, сонымен қатар оны бизнеспен ұштастыру өте маңызды болып тұр. Бұл жерде енді тағы да айтады, егер де мен өзімнің күрес секциямды, не болмаса жаңағы бір осындай бір бағыттағы спорт секциясын ашсам дейді, не болмаса жаңағы жаттығу залын, темір терсек көтеретін залды ашсам дейді. Бірақ ол ауылды жерден ашсам дейді. Бұл жерде тағы біз айтамыз, енді ол жерде қандай адам келеді, табыс әкеле ма, сіздің ауылыңызда қанша адам тұрады, соны да ескеру керек та. Карантиндік жағдайда міне көрдіңіз, өзіміздің барымызға айқын пандемия кезінде қалай болды, көп зардабы тиді деген сияқты, осы жағынан қалай қарайсыз деген сияқты. Енді былай Асылтас бизнес грантына қатысу жеңіл болғанмен, көрдіңіз осындай өзінің ішінде осындай аз-аздан осындай нақты бір талаптар бар, соларға сай болу керек. Иә, бесінші бағыт. Және бесінші бағыт қазақ тілін дамытуды айттым, өндірісті айттым, ұлттық өнерді айттым. IT. Салауатты өмір салтын. Және ең басты IT саласындағы бағдарламалар, IT баптаулар. Білесіздер, қазір біздің өміріміз осы мобильді құрылғылар, қосымшаларсыз қараң болып қалды. Нақты қазақ қоғамына сай, қазақ тіліне сай осындай бір баптаулар болса, бағдарламалар болса, ол міндетті қатып қалған тек қана ұялы байланыс құралына, не болмаса жаңағы персоналды компьютерге ғана деген түсінік жоқ. Стартап идеялар мысалға осы IT саласындағы мамандықты бітіріп жатқан жас жігіттер, қыздар ұсынып жатады. Сондай мықты жобалар болса, біз оған соған беруге тағайындауға дайынбыз. Яғни IT саласындағы барлық бағдарламалар осы 5-ші бағытқа келеді. Енді 35 жасқа дейін деп айттық қой, 35, мен 35 жастамын дейді біреу, хабарласады. Мен қатыса аламын ба дейді. Әрине, 35 жасында нақты енді ол биыл 2022 жылы 35 жасқа толып отырса, айтамыз ғой, 35 жасымен есептеп бірге аламыз. 35 жас включительно дейді ғой. 36-лар яғни қатыса алмайды. Енді негізі бизнес план жазу деген, иә, бизнес жоспар жазу деген ол екінің бірінің қолынан келе бермейді. Осы орайда сіздерде бір менторлық, иә, мысалы 18 жастағы жас жігіт ол бизнес план жазуды білмеуі мүмкін, ол аудиториясын зерттемеуі мүмкін, ол өзінің идеясы бар болғанымен ол басқа басқа бәсекелестермен қаншалықты артық екенін өзі жаза алмауы, біле алмауы мүмкін. Мұндай жағдайда бір менторлық па, бір қолдау керек сияқты. Иә, өте жақсы сұрақ қойылып отыр. Негізінде осы қорға басқа бір компаниялар жұмыс істейтін сияқты, иә. Бизнес жоспар жазып берейік, ақылы түрде деген сияқты шыққан. Оны да байқадық, иә. Бізді зерттеп алған. Сосын басқаларға өздері ұсынып. Жоқ, қазір бар ғой, мысалы мемлекеттік бағдарламалар бойынша да бизнес жоспар белгілі бір критерийлер бойынша дайын форманы толтырып шығасыз. Иә. Сол мәселеге қарай отырып сіздерге де жазып шығуға болады. Менің ойымша бизнес жоспардан айырмашылық болмайды, оларға бірдей талап қойылады дегендей. Иә, дегенмен енді осы бағытта төрлеген бастаған топ жұмыс істеп жатқанын білеміз. Айтып берсең өзіңе. Бізде нақты дайын мысал бар сол жерде.
кәдімгідей документ, құжат, соны толыққан толтырып шығу керек. Қай жерде? Бұл біздің ресми сайтта, не болмаса, бізге хабарласатын болса, колл-центрға, не болмаса, жаңа біздің жеке қызмет байланыс құралдарына шығатын болса, біз міндетті түрде оны жібереміз. Қазіргі таңда біз міндетті түрде бизнес грантқа қатысам деген адамға мен өз басым үш құжат жіберем. Ол бизнес жоспардың мысалы Word форматында, бейнероликтің алдына қоятын 3 секундтық асылтастың логотипі және Excel кесте табыс және шығын айырмашылығындағы осы үш құжат. Осы үш құжатты толтыратын болса, біздің асылтас бизнес грантына және жас мөлшерінен сәйкес келсе, әрине еркін қатыса береді. Бұл жерден қараңыз, біз екінші жыл ұйымдастырып жатқандықтан басында шынымен бизнес жоспарды жаза алмай, жаңағы біздің әлеуметтік желінің астында бизнес жоспар жазып беремін деген сияқты сондай дүниелерді айтып отырған болатын. Бірақ біз осын түсініп, нақты бәріне ортақ, жаңа бес бағытқа сәйкес осындай бір шаблонды, бір формалы бизнес жоспарды жазып шықтық. Жаңа колл-центр деп қалдың. Колл-центрге звондау үшін 77-88 нөмірін теріп, осы Асылтас бизнес гранты жайында толық мағлұмат аласыздар, құрметті тыңдармандар. Ал бізде қазір жарнамалық үзіліс екен. Қайта қауышамыз. Реклама. Грузин колориті. Ерекше дәмдер. Жағажайлар мен теңіз. 3-ші маусымнан бастап Air Астана Алматыдан Батумиге ұшатын тікелей рейстерді қайта іске қосады. Билеттерді қазір брондап, көптен күткен демалысыңызды Батумиде өткізіңіз. Сізді Қара теңіз жағалауындағы заманауи әрі қонақжай қала күтеді. Air Астана мобильді қосымшасы немесе сайтында ең ұтымды тарифтерді жіберіп алмаңыз. Батуми, жарқын сәттерге бағыт алайық. Телефон рекламной службы в Алматы 315-05-50 315-50-55. Өте маңызды талдау. Бизнес FM-де. Бизнес FM радиосында өте маңызды хабары жалғасады. Біздің хабарымыздың бас демеушісі Тас Групп компаниялар тобы. Біз бүгін эфирде Асылтас Foundation, Асылтас қоғамдық қорының ұсынатын бизнес гранттарының талаптары жайында әңгімелесіп отырмыз. Бізде бүгін қонақта Төлеген Ахмадиев, осы Асылтас бизнес грантына жауапты маман. Рахмет. Енді әңгімемізді ары қарай жалғастырайық. Өтініштер қабылдау басталды жақында ғана. Иә. Yeah. Нешесіне дейін қабылданады мамырдың? Біз өтініштерді негізі жалпы мамырдағы көп мерекелік күндерді есепке ала отырып, негізі мамырдың 10-ы, 11-іне дейін созған болатынбыз. Негізінде ресми әлеуметтік желіде, сайттарда біз біріне дейін айтқан болатынбыз. Yeah. Сәуірдің соңына дейін, сәуірдің 30-ына дейін, 1 мамырға дейін өзіңіздің өтініштеріңізді жіберсеңіздер болады деп. Әрине, біз енді қоғамдық қор болғандықтан көбіне бізге ұсынатын қатысушылардың жағына шығамыз көбіне. Бізде мынандай дүниелер болып жатады. Мен видеомды түсіріп үлгере алмай қалдым, бизнес жоспарым жазып, жаңа мынандай дүниелер бар, мына жерлерін реттеп жіберу керек еді деген сияқты. Сондықтан жаңада есеппен жаңағы болжаммен 3-4 күн артығынан береміз. Сонымен қатар ол аналитикалық бөлім жалпы Таз Групп қаржы компаниялар тобы қаржы компаниясы болғандықтан бізде түрлі қауіп-қатерді, сонымен қатар тәуекелдерді есептейтін ресми кәдімгі топ бар. Сол топ келген барлық жобаларды бір сұрыптаудан өткізгеннен кейін екінші кезең басталады. Екінші кезеңде бізде сұхбаттасу болады. Кәдімгі үміткермен тікелей сұхбат. Дулат Тұрсынның қатысуымен. Иә, Дулат Тұрсынның тікелей қатысуымен. Бұл жерде де біз тағы да біздің қатысушылардың жағына шықтық. Егер өзге қаладан, өзге өңірден болса, Zoom платформасы арқылы қатыса алады. Егер Алматы облысы және Алматы қаласы болатын болса, біздің кеңсеге келе алады. Сол жерден нақты бұл идея қайдан келдіден бастап, кәдімгі сондай сұрақтан бастап, ең соңында жаңа амортизация, жалпы қандай, кімге сатасыз, осы уақытқа дейін қанша тауар сатылды, егер жүріп тұрған кәсіп болса, егер стартап болса, идея болса, оны толыққанды ары қарай 2023-2024 жылы қалай реализациялаймыз деген сияқты осындай толыққанды бір ұзақ көлемдегі кәдімгі сұхбат болады. Өте жақсы. Сіздер жаңа, сіз жаңа айттыңыз, 2-3 миллион теңге көлемінде деп, иә? Иә. Неге біреуге 2 миллион, біреуге 3 миллион? Неге жалпы бұл сомадағы айырмашылық несіне байланысты? Келетін жобаның сапасына және келетін жобаның сұранысына байланысты негізінен. Өйткені стартап ретінде, сонымен қатар жүріп тұрған кәсіп ретінде жаңағы бізге көбіне жүріп тұрған кәсіп иелері, тағы да осы жерде айта кетейін, бізге көбіне сынға ұшырап жатамыз. Аяғына тұрып кеткен кәсіпке ғана беріп жатсыздар, соларға ұтып жатыр, стартаптар ала алмай жатыр деп. Енді стартап жобалардың есеп қисабы, сонымен қатар жаңағы идеясы бір
мықты болса, әрине біз беруге дайынбыз. 3 миллионға мысалы шақтап жазған кезде, жаңа алатын құрылғысы бар, маркетинг жоспары бар, жаңа жалғалатын орны бар. Сол 3 миллионға жаңа шақтап жазса болады. Әрине, біз енді қазақта сөз бар ғой. Түйе сұрасаң, бие береді демекші. Сол сияқты енді дегенмен 3 миллионға шақтап жазған енді тиімдірек сияқты. Бірақ енді әрбір айда, әрбір квартал сайын енді 2 жеңімпаз болғандықтан біз мысалы 20 миллионды 4 рет 5-5 миллионнан, ал сол 5 миллионды 2 және 3 миллионнан бөліп бергендіктен ба осы сома солай шыққан болатын негізінде. Менде мынандай бір сұрақ бар. Yeah. Жас маман келді, стартапын, жаңағы жас өндірісін әкелді. Сіздердің ұсынған құжаттарыңызды дұрыс толтырмауы мүмкін. Бірақ сіз бизнес ментор ретінде, бизнес маман ретінде, сарапшы ретінде ол идеяның өтімді екенін, ол жігіт қазір есебін, ол адам, ол есебін қазір жасай алмаса да, бұл идеяның болашағы бар екенін көріп тұрсыз маман ретінде, аналитик ретінде. Мұндай жағдайда Ондай жағдайда түзетуге рұқсат береміз, түзеп қайтадан. Ол есебін көбіне мынандай да жағдайлар болған. Кезде бизнес жоспар жіберген кезде мүлдем қате енді болады ғой. Күнде бизнес жоспар жазып жатқан адам жоқ қой мысалы. Бірақ сұхбаттасуға келгенде мықты қорғап шығады, дәлелдеп шығады. Жалпы енді адамның өзі келген кезінде осы уақытқа дейін қанша конкурс өтті, көзінен белгілі болады да. Жан дүниесін арнап қойған сұрағынан сүрінбей бірден жауап береді да. Сол кезде уже белгілі болады, бізге де белгілі болады, бұл адамға тағайындасақ шынымен алып шығатын. Сонымен қатар жаңағы тағайындаған кезде мысалы стартап ретінде енді шынымен ол бейнероликін түсірейін десе де мысалы ештеңке жоқ, маған сондай қиындық айтады да. Бізде енді қазір не склад жоқ, не жоқ, аппарат құрал жабдығы жоқ, біз қалай түсірсек болады бейнероликті? Бейнероликті өндірісі жоқ адам бірақ өндіріс жасағысы келеді. Келеді. Күнделікті қойылатын сұрақтардың бірі мысалы маған. Мен сол кезде айтамын, бейнеролик бастысы сапалы болса, сонымен қатар міне алдыңызға жаңағы телефонды нені қойдыңыз да, айтып түсіндіре бастайсыз. Менің есімім осындай осындай, мен осы Алматы қаласынанмын. Асылтас бизнес грантына қатысудағы мақсатым, қоғамда сұранысы бар, міне осындай керемет идея келді, оған міне менің мынандай бір екі дәлелім бар, міне мынандай сұраныс бар, және оның жүріп кететініне міне 100% сенімдімін. Не болмаса міне шетелдерде міне мынандай осы бағытта осындай жүргізілген тәжірибе бар, сондықтан неге оны Қазақстанға алып келмеске деген сияқты сондай идея. Соны 3 минуттың көлемінде жеткізе алса, оның өзі мысалы бізге ары қарай қорғауға, сұхбаттасуға жарай береді, ары қарай өткенге мүмкіндік бар. Біз қазір тыңдаушылармен тікелей эфирде отырмыз ғой, сізде отырсыз, мүмкін сұрақтар келіп жатқан шығар, жауап беріп үлгерейік. Аха, алғашқы сұрағымыз, ассалаумалейкум, ұлттық спорт түрін коммерцияда қолдайсыздар ма? Әрине, қазіргі таңда ұлттық спорт түрі өте қарқынды дамып келе жатыр. Қазіргі күнде Алматы қаласы және Алматы төңірегінде мысалы көкпар, сонымен қатар теңгелу, жалпы қалалық жағдайда мұршат мүмкіндік жоқ дүниелерді сол Алматы облысы, Алматы төңірегінде жасауға болады әрине. Бізде көбіне мынадай дүниеде осы коммерцияға қатысты. Бізде қызмет көрсету, услуги дейміз ғой, солар көбіне бізге келмей жатады. Өйткені ол біздің бағыттарға сәйкес емес біріншіден. Екіншіден ол услуги деген дүние ол кәсіп жағынан және өз-өзін ақтау жағына тиімділігі жоғары, яғни ол біздің көмегімізде былайша айтқанда қатты қажет етпейді. Тағы да бір дүние, тауарлар және дүкендерге бересіздер ме дейді. Осы әңгіменің жалғасы ретінде дүкендерге, азық-түлік дүкендеріне шаштараз алып сату, купли-продаж, шетелмен бизнес, тауар әкелем, тырнақ жасаймын, сән салондары дегендерге өкінішке орай біз оларға қолдау көрсетпейміз. Біз шыны керек, біздің көрермендеріміз кейде дұрыс айтады, тыңдармандарымыз дұрыс айтады, ол табысты кәсіп, бірақ дегенмен ол біздің жаңа бағыттарымызға сәйкес келмейді да. Енді бизнес грант қоғамдық қор тағайындап отырғаннан кейін оның белгілі бір ережелері бар, сол ережелерге сәйкес өткізіп отырамыз. Көбіне критикаға жаңағы сынға ұшыраймыз. Оларға енді басқа жерлерді, басқа мекемелерді беріп жатыр ғой. Иә, мәселе сонда. Иә, бұл жерде енді тағы да сұраныс және ашылған жері, орналасқан жері, локациясы, кім тұтынушы, кім өзі нақты айтқанда бір 10 шақты дүние бар, сол 10 шақтыға жауап болса. Тағы мындай сұраққа, роликті орыс тілінде түсірсем бола ма, бизнес жоспарды орысша жазсам бола ма дейді.
бизнес жоспар мен видео бейнероликті өкінішке орай тек қана қазақ тілінде түсіру керек. Себебі Асылтас қоғамдық қорының негізгі ұстанған бағыты, жаңа айттым ғой, бес бағыттың біреуінің өзінде қазақ тілін дамыту деген дүние бар. Сондықтан оны қазақша түсірген, яғни қабылданбайды орыс тілінде. Орыс тілінде келе ме, өкінішке орай қабылданбайды. Ренжімегесіздер, айбетпегесіздер, еңбек оны да түсінеміз, бірақ бұл алалаушылық емес па, тілге байланысты. Енді бұл рас, оған да сынға ұшырап жатамыз дегенмен. Onda da termin ya özünüz айтып отырсыз, аналог бар, термин, терминология бар, onda қазақша ұсынуға болады ғой. Неге? Соны біраз еңбектеніп, соны дүниеге жасамасқа. Әрине, аудармашылар бар, әрі де аудармашылар бар, дұрыс айтасыз. Мысалы, қазақ тілін қазір бізге біздің қоғамда қазақ тіліне деген қызығушылық жоғарылап бара жатыр да, қазақ тілін үйрететін клубтарға деген сұраныстар артып жатыр. Егер сондай клубтар ашатын болса, мысалы, бизнес ниша ретінде ол қабылдануы мүмкін ба, қалай ойлайсыз? Әрине, өйткені мен өзім байқадым, өзім араласатын қатарластарымның ішінде орыс тілінде сөйлейтін жа. Осы айқын мысал ретінде келтірейін, Battle Ball деген бізде қазір сол тілдесім клубы ашылған екен. Біз енді тілдесім клубында тек қана ағылшын тілінде, мен өзім солай ғана кездестіретін. Speaking Club, қазақ тілінде мықты. Жай ғана тыңдап көрдім, актуалды тақырыптарды ашып жатыр. Өте жақсы, біздің қазақ тіліне, қазақ тілін дамыту дегенге тікелей қатысы бар және соған 100% келетін міне қазірдің өзінде міне сіздерге бір идеяны ұсынып отырмыз мысал ретінде. Әлеуметтік бизнес деген бар ғой. Иә, әлеуметтік бизнес, яғни сіз ол жерде пайда таппайсыз, бірақ әлеуметтік тұрғыда халықтың бір белгілі бір тобына көмектесесіз дегендей. Осындай категориямен келген сұраныстар қаржыландырылуы мүмкін ба? Бұл жерде енді 50-50. Себебі біздің басты тағы да жаңа талаптарымыздың бірі табыс әкелу ғой, кәсіп, сол кәсіп ашып жатқан жас кәсіпкерге табыс әкеліп аяғына тұрып кетсе деген дүние де. Сонда міне тағы да маған осындай бір сұрақ қойды осы кеше ғана, біз сіздерден грант ұтып алғаннан кейін біз тегін жұмыс істеу керекпіз ба деген сияқты. Жоқ, тегін емес, өзіңіздің қызметтеріңізді өзіңіздің ұсынған бағаңызбен сата бересіз. Біз ондай нақты Асылтас қоғамдық қорының атынан ондай талап қоймаймыз. Негізі мынаны тегін істеңіздер, мына халыққа мынанша беріңіздер деген сияқты. Төлеген, енді бірінші легінде мына қазір қабылдап жатсыздар ғой өтініш, қанша өтініш келіп түсті шамамен? Қазір нақты шамамен жасырмайын, 250-ден астам жоба келіп түсті қазір. Солардың ішінен әрі қарай жалғастырамыз. Құрметті тыңдармандар, енді сіздер үлгермей қалсаңыздар, әлі де тағы да үш легі болады. 42 айында жалғасады. Осы легтерді қайтып тағы да және 90-да болады. Қазір мамырда бірінші лег бітті, екінші легі шілдеде. Иә. Оны да арнайы жариялайсыздар. Жариялаймыз. Үшінші легі қыркүйекте. Иә, төртіншісі 90 айында. Иә. 90-да Асылтас қоғамдық қорының үлкен қорытынды, жыл қорытынды кеші болады. Сол жерде марапатталады. Ал мамыр айының марапатталатын сәті 15 мамыр, құрметті тыңдармандар. 15 мамыр күні Асылтас қоғамдық қоры Алматыда Асыл домбыра ақындар айтысын ұйымдастырады. Міне сол айтыстың ортасында екі жеңімпазға 2 миллион және 3 миллион теңгенің сертификаты табысталатын, естеріңізге сала кетейік. Өте жақсы. Яғни сіздер былтырғы табысты кәсіпкерлерді де шақыруларыңыз мүмкін ба? Сіздерден грант алған? Әрине, біз олармен тығыз байланыстамыз, тағайындауға, сонымен қатар бізде бағана сіз айта кеттіңіз, өте орынды айттыңыз, менторлық, сонымен қатар жаңағы бағыт-бағдар беру бойынша. Бұл енді конкурсқа қатысып отпаған жағдайдың өзінде бұл үлкен тәжірибе де. Өйткені сол жердегі талай адаммен тілдеседі, сол жерде қатысып жатқан өз ортада бір-бірлерімен тілдеседі, кім қалай жазды, кім қалай қорғап шықты деген сияқты. Бір былайша айтқанда Асылтас бизнес грантына қатысқандардың бір тағы орта тобы пайда болып жатыр ғой былайша айтқанда. Иә, құрметті тыңдармандар, енді тағы да айта кетейік, Асылтас бизнес гранты жайлы толық ақпаратты сіздер 77-88 нөміріне хабарласу арқылы біле аласыздар. Сондай ақ Асылтас Foundation Instagram желісіне кіріп те көре аласыздар. Бүгінгі енді біздің эфир уақытымыз тәмамдалған екен. Иә, көп-көп рахмет Төлеген мырза, келгеніңізге. Асылтас қорының тағайындап жатқан гранттар туралы менің ойымша тыңдармандар толыққанды ақпарат алды деп ойлаймыз. Біздің хабарымыз әр сәрсенбі сайын эфирге шығады. Содан кейін бізді Business FM KZ сайтынан да тыңдай аласыздар. Және Асылтас қоғамдық қорының Асылтас ТВ YouTube каналынан да тамашалауға мүмкіндік бар. Олай болса, әр сәрсенбі сайын эфирде жүздескенше біздің бағдарламаның бас демеушісі Task Group компаниялар тобы екенін ескертеміз. Иә. Сәрсенбіде жолыққанша. Рахмет, аман болыңыздар. Listen.